Сәлем, сендермен Лексер. Бүгін біз ойнаймыз Skywars Hypixel деген серверда. Сендерге ұнайды деп ойлаймын. Мынау менің бірінші видеоролигім. Сендер оны лайкпен және подпискамен қабылдайды деп ойлаймын. Ну, біз бастадық. Міне, біздің ойынымыз басталды. Сендерге бүгінгі ойынға ұнайды деп ойлаймын. Сіз лайк қоюға ұмытпайды деп тағы да ойлаймын мен. Міне, біз бүкіл сундуктарды қарап шықтық. Енді біз қа барайық. Міне, біздің бірінші жауымыз сол мында жақта басқа біреуді өлтіріп жүр. А мен мына сундукты қарап шығайын. Мынаның ішінде бізде алма болған, оны өлтіреміз біз. Мынаны да өлтіруге ұмытпаймыз, мынаны да өлтіруге ұмытпаймыз. Біз бәрін біз өлтіріп шығамыз. Бұл жолдары бәрін біз өлтіріп шықтық. Енді менде хп өте аз болғандықтан, мен алма жеп аламын да, өзіме жақсы броня киіп алайын. Сосын басқа қылышымды алайын, даже мечті алайын деп айтуға да болады. Сонымен, бізде жауындарымыз, бізде төрт адам қалды, менде үш килл. Мен осыны өлтіремін деп ойлаймын. А міне, тағы да біздің бір жауымыз мында жақта тұр ған еді. О, бірақ біз бір тез өлтіріп шығамыз, өйткені бізде қылышымыз өте мықты болғандықтан және менде басқа да бронялардың бөліктері пайда болып жатыр. Сондықтан да біз тірі қалуға өте үлкен процент шансымыз да бар. Сонымен, анада 10 хп болғандықтан, біз оның қасына тез келу керекпіз, бірақ ол бізді құлатуы да мүмкін еді. Мен оған тидім, екі рет тидім, үш рет тидім, өлтірдім. Өте бүгін менде жақсы күн. Ол ана жаққа тығылып қалды ма? Барып қасына көрейік. Сонымен, сізге бүгінгі видеоролик ұнайды деп ойлаймын мен. Әне, ол бізде тығылып тұр екен. Енді оның қасына тезірек барайық та, оны өлтірейік. Тұр ана жерінде. Мен өліп қала жаздадым, бірақ маған өте жақсы повезло. Сонымен, біз мына жақтың бәрін істеп қояйық, чтобы бізді құлата алмағандай осы қыз. Біз оны құлатайық. Құлаттық та, бізде 6 килл болды. Бүгінгі бірінші ойынымыз бізде жақсы шықты. Кеттік екінші ойынға. Өйткені ол өте жаман карта болғандықтан, ол мында адам жеңу өте қиын болып келеді маған, бірақ мен жеңуге тырысайын. Сонымен, біз мына жаққа барайық. Бізді ешкім құлатып кетпейді деп ойлаймын. А мында бізге біреу келе жатқан, ол бірақ құлап қалған. Өте жақсы болған бізге. О, міне, біздің жақсы броня да пайда болып жатыр, өте де жақсы броня. Сонымен, мына жақтың ішінде тоже көптеген заттар бар бізде. Енді біз оның бәрін киіп шығайық. Және міне, мына жақта бізде адамдар төбелесіп жатыр. Біз олардың қастарына барайық. Мынау бізде Тима болып келеді, сондықтан да біз ол екеуін де, бәрін де өлтіріп шығайық. Осы адамдар білген жоқ мен жеңуге, сондықтан біз оны жеңіл жеңіп кеттік. Тағы да мына заттарды қойып алайық, өзімізге ыңғайлы болатындай. Так, мынаның ішінде ештеңе болған жоқ соншама жақсы маған керек. Но мен осы ойыншыны өлтіремін деп ойлаймын. Ойыншы, өл, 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 тез, тез, тез! Опа, біз өлтірдік, үш килл істедік. Енді біз қоштасуға кеттік. Міне, біздің бүкіл ойындар бітті. Сендерге ұнады деп ойлаймын. Сендер осы видеороликті лайкпен поддержите және сау болыңдар.